Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасын орындау аясында Қазақстанда 1 қыркүйектен бастап ай сайынғы мемлекеттік шәкіртақының мөлшері өседі. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайылов үкіметтің тиісті қаулысына қол қойды. Енді шәкіртақы мөлшері мынадай. Бакалавриат студенттерінің шәкіртақысы 20%, магистранттар мен докторанттарға 15%, және техникалық және кәсіптік білім беру бойынша 50%. Сонымен қатар мемлекет басшысының жолдауын іске асыру аясында келесі айдан бастап мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту педагогтерінің жолақысы 30%-ға өсетін болады.